Assalamu alaikum. Tikeli efirde tüskü jañalıktar men Ғани Өтепбайұлы, Сурда аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Халықаралық S&P рейтинг агенттігі Қазақстанның алдағы экономикалық әлеуетіне болжам жасады. Сарапшылар 2019-2022 жылдары экономикалық белсенділіктің орташа есеппен 3% деңгейінде өсуін болжап отыр. Бұл мемлекеттік бағдарламаларға және өндіруші саланың өсуіне байланысты болмақ. Сондай-ақ S&P сарапшыларының болжамы бойынша жаңа салық кодексінің арқасында мемлекеттік кіріс біртіндеп артады. Бұдан басқа теңгенің тұрақтандырылуы, сондай-ақ Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі өткізген түрлі шараның нәтижесінде экономиканы долларсыздандыру жалғастырылады. Нұрлы жер аясында салынған баспаналар 7-20-25 бағдарламасы бойынша сатылады. Бұл шамамен 3355 пәтер. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің жоспары осындай. Ең көп пәтер Шымкент қаласында. Ақтөбе, солтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан, Маңғыстау, Түркістан, Жамбыл облыстарында салынған үйлер 7-20-25 бағдарламасы бойынша сатылады. Айта кетейік, осыдан бұрын нұрлы жер бағдарламасы бойынша тұрғын үйлер әкімдіктерде кезекте тұрғандар мен тұрғын үй құрылысы жинақ банкінің салымшыларының арасында бөлінген. Ал Қарағанды облысындағы шаруа қожалығы өз өңірдегі алғашқылардың бірі болып, ауылға жас мамандар тарту ісін қолға алды. Атап айтқанда, агроном, экономист, есепші, инженерлікке оқып жатқан болашақ түлектерді жұмысқа шақырды. Арнайы экскурсия ұйымдастырып, шаруашылық жұмысымен таныстырды. Мұндағы өмір деңгейінің қалаңдығынан кем түспейтінін баса айтқан ұйымдастырушылар студенттерге ауыл тіршілігін де көрсетті. Бұл туралы қорытынды жаңалықтарда тарқатып айтатын боламыз. Бұл үшін жас мамандарға барлық жағдайлар жасалады. Біріншіден, әр жұмыскерді жеке баспанамен қамтамасыз етеміз. Екіншіден, бізде жұмыс істеуге келетін әр түлекке бір реттік 2 миллион теңге көлеміндегі көтерме ақы төлейміз. Үшіншіден, олар алдағы 5 жылда біздің қарамағымызда жұмыс істейтін болады. Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданында жүн өңдеу цехы қайта жаңғыртылып іске қосылды. Кәсіпорынның негізгі 2012 жылы қаланған мен өнімге сұраныс болмай 3 жылдан кейін жұмысын тоқтатқан еді. Жергілікті кәсіпкерлер құрал жабдықтарды жөндеуден өткізіп, қосымша жаңа қондырғылар сатып алу арқылы 30 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Шикізат көрші аудандардан жеткізіледі. Енді басқа облыстардан да жуылмаған қой жүнін жинау көзделіп отыр. Мұнда тәулігіне 2 ауысым жұмыс істесе 3 тонна таза өңделген жүн жуып шығарылады. Өнім негізінен Көкшетау, Семей қалаларындағы киіз, пима шығаратын кәсіпорындарға жөнелтіледі. Ресейден де тапсырыстар түсіп тұрады екен. Ланолин жасайтын абырлығын алсақ, оған сұраныс өте көп. Шет мемлекеттерден ланолиннан өздеріңіз білесіздер, неше түрлі әтірлер жасайды. Сонда жасақ дегеніміз, сонан кейін войлочный пима жасайтын цех ашылса, ондай жоспарларымыз бар. Биыл сарағаштық дихандар баялдыны жылжайда өсіруді қолға алды. Қаңтар айында 4 гектар жерге отырғызылған 120 мың түп жас көшеттер жайқалып тұр. Алды түйін байлай бастаған, алдағы сәуір айында толық пісіп жетіледі. Жылжай агрономның айтуынша, баялды жылу сүйгіш өсімдік, сондықтан мұндағы ауа температурасы 18-20 градустан төмен болмау керек. Сонда тез өседі, әрі ауруға шалдықпайды. Егер бабы мен күтімі келсе, әр түп 4-5 килограмм өнім береді. Тамшылатып суару әдісінің арқасында шығынды азайтып, табыс көлемін арттырып отырмыз. Ендігі жоспарымыз барлығы ойдағыдай болып жатса, өнім көлемін ұлғайта түсу, дейді шаруашылық агрономы Бауыржан Қалыбай. Қазір мұнда 80 адам тұрақты еңбек етеді, айына 67 мың теңгеге дейін жалақы алады. Айта кетейік, өткен жылы Түркістан облысында 181 гектарға қосымша жылжай салынып, жалпы көлемі 1344 гектарға жетті. Мәселен, республикадағы жылжайлардың 77% осы өңірге тиесілі. Биыл бірінші жылы егіп жатырмыз. Енді көреміз, Құдай қаласа жақсы өнім аламыз деген үміттеміз. Қарау керек, бұл жылуды өте жақсы көретін өсімдік. Ресей мемлекетімен осы Қазақстан өз Астана, Алматы, сол Қарағанды сол нелерге келісімшарт жасалып, өздері келіп, жаңа көріп бақылайды, соны алып кетеді. 505 мың теңге көлеміндегі өтеусіз мемлекеттік грант. Мұндай сома ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтуға мүмкіндік беретін бизнес идеяның иесіне қарастырылған. Одан бөлек, мемлекет ауылдағы көп балалы аналар мен мүгедек жандарға да өз ісін ашу үшін шағын несие береді. Ол үшін бюджеттен жалпы мөлшерде 6,5 миллион теңге бөлінді. Сондай-ақ ауыл аймақтардағы зәкірлік операцияны дамыту үшін 20 миллион теңге бөлініп отыр.
Жақаннан бірер ақпар. Венесуэла үкіметі елдегі энергетикалық дағдарыс салдарынан бүгін тұрғындарды жұмыспен оқудан босатты. Өткен аптада 23 штаттың 21-інде электр қуаты жаппай сөндірілген. Ел астанасы Каракаста электрмен жабдықтау жүйесінің бұзылуына байланысты метрополитен жолы тоқтап, ұялы байланыста кідірістер пайда болған. Осыған байланысты ел президенті дүйсенбіден бастап азаматтарды азық-түлікпен қамтамасыз етіп, ел аумағындағы барлық ауруханаларға көмек көрсетуді тапсырды. Николас Мадуроның мәлімдеуінше, жүйенің істен шығуына кибер шабуылдар себеп болған. Boeing компаниясы Эфиопиядағы әуе апатына байланысты 13 наурызға белгіленген Boeing 777 ұшағының таныстырылымын кейінге шегерді. Бұған дейін хабарлағандай, Адис-Абебадан Кенияның астанасына бағытталған Ethiopian Airlines ұшағы апатқа ұшырады. Салдарынан 149 жолаушы мен экипаждың 8 мүшесі қайтыс болды. Қаза тапқандар арасында 30-дан астам елдің азаматтары бар. Ұшақ бортында Біріккен Ұлттар Ұйымының босқындар ісі жөніндегі жоғарғы комиссар басқармасының 19 қызметкері болғаны белгілі болды. Эфиопияда бүгін қаралы күн жарияланды. Ефрат өзенінің шығысындағы Багуз елді мекенінде ақш бастаған коалицияның қолдауымен Сириян демократиялық күштері лаңкестерге қарсы әскери операциясын қайта бастады. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, содырлардың үкімет әскеріне өз еркімен беріле алатын мерзімі аяқталған. Айта кетейік, соңғы бірнеше аптада аймақтан 10 мыңға жуық бейбіт тұрғын қауіптен құтқарылды. Қалада әлде 4000 әйел мен бала, сонымен қатар шамамен 500 содыр бар. Багуз Сириядағы Ирак және Левант лаңкестік ұйымының бақылауында қалған соңғы өңір. Ел жаңалықтарына ауысайық. Елімізде энергия үнемдеудің жаңа тәсілі пайда болды. Жас ғалым Нұрхат Жакиев энергетика саласына өзгеше серпін әкелген электрлік модель бағдарламасын жүзеге асырған маман. Аталған бағдарлама энергияны үнемдеп қана қоймай, оны алдағы уақытта тиімді пайдалану жолдарында көрсетеді. Әрі қарай тілшіміз сабақтасын. Нұрхаттың ойлап тапқан тың жобасы кез келген өңірдің энергия тұтыну көрсеткішін есептеумен қатар шығындарды азайтып үнемділікке үлес қосады. Жобасын алғаш Қарағанды өңіріндегі өндіріс ошағында іске асырған маман бұл күнде бағдарламасын жетілдірумен айналысып жатқанын айтады. Біздің дайындаған электрлік модель бағдарламасы әр аймақтың электр энергиясын тұтыну қарқынын ескере отырып болашаққа 5 жылға, 10 жылға, 20 жылға әр аймаққа салынатын электр станциялардың немесе сым желілерінің жоспарын көрсете алады. Компьютерлік модельдің бір ерекшелігі кішкентай нано бөлшектерді де анық көрсете алады. Мәселен, бір қалаға жұмсалатын энергияны есептегенде жаңа жүйе әрбір электр желісінің бөлшектерін ескереді. Енді Нұрхаттың өзін айтса, жаңа келгеніне көп уақыт болған жоқ. Бірақ лездің арасында, аз уақыттың арасында бір жарты жыл бұл. Енді ғылымға деген жарты жыл деген не, ол түкте емес. Жарты жылдың ішінде көп бір үлкен дәрежеге жетті. Отандық компьютерлік бағдарламалар дайындаудың тағы бір пайдасы өзіміз жайлы жеке мәліметтердің құпия сақталуында. Яғни, шетелдің компаниялары бізге қатысты мәліметтерді көре алмайды. Бұл өз кезегінде елдің ақпараттық қауіпсіздігінің сақталуын қамтамасыз етеді. Шетелдік конференцияларда, үлкен форумдарда өзіміздің ғылыми зерттеу жұмыстарымыздың нәтижелерін баяндап жүрміз. Шетелдік ғалымдар біздің компьютерлік модельдеріміздің жоғарғы деңгейде екенін, олардың қажет екендігін басып айтады. Бірер күн бұрын Нұрхат ғылым және техника саласындағы жетістіктері үшін елбасы қоры сыйлығының лауреаты атанды. Ендігі мақсат бағдарламаны өндіріс орындарына кеңінен пайдаланып, халықаралық қолданысқа да енгізу. Мерей Қалиасқар, Асхат Қаракойшиев, хабар. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағай.